Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар, студияда Азамат Абдулқайыр. Өткен аптада республика бойынша әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлары бағасының жалпы өсуі байқалмады. Бұл туралы үкіметтің цифрлық кеңсесінде мемлекеттік орган басшылары баяндады. Қабылданған шараларға орай сәбіз 3,1%, пияз 2,2%, ал картоп 0,8%-ке төмендеген. Сүзбе, күнбағыс майы, күріш және тұз бағасы да өзгерген жоқ. Жиында әр облыс басшысы өз өңірлеріндегі жағдайды баяндады. Ал Қостанай облысында құс етіне шекті баға қойылады, себебі өнім жыл басынан бері 17%-ке қымбаттады. Енді тауықтың келісі 890 теңгеге сатылады, алайда құжат толық бекітілген жоқ. Жыл соңында күшіне енеді. Бұған дейін күнбағыс майы, жұмыртқа, қант және көкөністерге де шектік баға белгіленген еді. Енді аймақта әлеуметтік тауарлар бағасының өсуін тежеу үшін жергілікті қазынадан 5 миллиард теңге бөлінеді. Қазір тұрақтандыру қорында өнімнің 13 түрі бар. Для формирования регионального стабилизационного фонда. Облыстың тұрақтандыру қорын жасақтауға 4 миллиард 800 миллион теңге бөлінді. Қазан айында 1 миллиард теңге саударылды. Оған 4000 тоннаға жуық азық-түлік сатып алуды көздейміз. Ал қалған қаражат осы қараша айында бөлінеді. Мемлекеттік сатып алу негізінде 6500 тоннадай өнімен толығамыз. Алматы қаласында миллионыншы тұрғын коронавирусқа қарсы екпе алды. Бұл туралы қала әкімі Бақытжан Сағынтаев әлеуметтік желідегі парақшасында хабарлаған. Миллионыншы екпені ектірген пациенттің аты-жөні Самал Оқапова. Денсаулығындағы қауларға қарамастан ол өз үшін жақындарының саулығы үшін екпе алуды дұрыс деп шешкен. Осындай саналы қадам жасағаны қуантарлық әрі өзгелерге үлгі боларлық іс, деді мегаполис басшысы. Өзге де ақпараттар, Францияда санитарлық төлқұжат келесі жылдың 31-ші шілдесіне дейін күшін жоймайды. Францияда сонымен қатар бір аптадан кейін төтенше жағдай тәртіп аяқталып, барлық шектеу шаралары алынып тасталуы тиіс, талайда эпидахуал күннен күнге ушығып барады. Сондықтан ұзақ пікірталастан кейін билік біздегі ашық қосымшасының баламасы санитарлық төлқұжаттың мерзімін ұзартты. Бірақ бұған келіспеген оппозиция шағымдануды жоспарлап отыр. Жаңа талап бойынша жалған санитарлық төлқұжат жасату үшін жаза қатаңдатылды. Сарапшылар қыста вирустың 5-ші толқыны басталатынын айтып отыр. Қыс мезгілі жақындап қалды. Алда рождестволық мерекелер бар. Сондықтан біз эпидахуал нашарлап кетеме деп алаңдап отырмыз. Өйткені жаңа штамдар пайда болуы мүмкін. Қазір босаңситын уақыт емес. Вирустың таралуын тежеу үшін қолдан келгеннің бәрін жасау керек. Техас штатында музыка фестивалі қайғылы оқиғамен аяқталды. Шараға жиылған жұрт рэп орындаушысы өнер көрсетіп жатқан сахнаға қарай өтпек болып, бірін-бірі таптап кеткен. Салдарынан 8 адам көз жұмып, 300-ге жуығы жарақат алған. Фестивальге бас аяғы 50 мың адам жиналған. Оқыс оқиғаға байланысты рэп орындаушысы концертін тоқтатқан. Ал музыкалық фестиваль аясында жексенбіге жоспарланған барлық шаралар өтпейтін болды. Гаитидегі банктер жұмысын уақытша тоқтатты. Оған жанармай тапшылығы себеп. Дүйсенбіден бастап, жергілікті банктер аптасына 3 күнге дейін ғана жұмыс істейді. Елде бірнеше айдан бері жанармай тапшы, өйткені оны тасымалдайтын жолдарда қарулы топтардың шабуылы жиілеп кеткен. Ол аздай жанармай көлігінің жүргізушілері жалпыұлттық ереуілге шығып, жағдайды тіпті ушықтырып жіберді. Салдарынан түрлі кәсіпорындар, мемлекеттік мекемелер мен жекеменшік компаниялар жұмысын уақытша тоқтатуға мәжбүр. Бар ойым елден кету. Мен жүргізуші болып қызмет етем. Алайда жанармай тапшылығына байланысты жұмыссыз отырғаныма бір айдай боп қалды. Балалардың мектебі мен пәтер ақысын төлеу керек. Сондықтан мен үшін қазір көлігімді сату маңызды. Сол ақшаға басым ауған жаққа кете берем. Босния мен Герцеговинада нөсер соңғы алапат су тасқынын ұласты. Табиғат апатынан әсіресе ел астанасы қатты зардап шеккен. Шаһарда жолдарда су шайып кеткен, қаланың көп ауданында жарық сөнді. Синоптиктер жаңбыр әлі де тоқтамайтынын айтады. Білуімізше шамамен 600 үйді су басқан, қаншама тұрғын сусыз және жарықсыз үйлерінде қамалып отыр. Көбінің балалары бар. Жаңбыр әлі басылмайды дейді. Енді олардың жағдайы не болмақ? Солтүстік Ирландияға қатысты Ұлыбритания мен Еуроодақ арасындағы келіссөздің кезекті
кезеңі сәтсіз аяқталды. Әңгіме автономия туралы хаттамаға қатысты. Келісім шартқа сәйкес, Солтүстік Ирландия Еуроодақтың кедендік одағына мүшелік ете береді. Келісімнің сақталуын Еуропалық сот қадағалайды, алайда бұл Ұлыбританияның көңілінен шықпай отыр. Бұған жауап ретінде Лондон келісімді тоқтату туралы 16-шы бапты қолданатынын ескертті. Біз бүгін келісімді тоқтату туралы 16-шы бапты қолданбаймыз. Алайда ол шілдеден бері қызу талқыланып жатыр. Өйткені келіссөздерге берілген уақыт аяқталып қалды. Біз 16-шы бап туралы жиі естиміз. Ол қолданылған жағдайда салдары ауыр болуы мүмкін. Ұлыбритания үкіметін тағы да бізбен адал серіктестік орнатуға шақырамыз. Отандық суретшілердің туындыларын Оңтүстік Кореядағы көрмелерден тамашалауға болады. Авторлар пандемияға байланысты шетелге бара алмаған, дегенмен өз шығармаларын сол уаққа жіберген. Экспозицияны Кореядағы тілшіміз Владислав Цой көріп қайтты. Сеулдың серіктес қаласы Соннам тұрғындары алғаш рет Қазақстан суретшілерінің туындыларын тамашалады. Оныншы көрмеге Виктор Мун мен Евгений Ким «Революция», «Бабалар», «Ұлпан» және «Даладағы қоңыз» атты төрт жұмысын жіберіпті. Біз үшін әйгілі суретшілер Виктор Мун мен Евгений Киммен танысу үлкен мәртебе. Картиналар өте әсерлі, оларға қарап тереңдікпен шындықты сезінуге болады. Сонымен қатар екелдің дәстүрлері ұқсас. Соннамның танымал әртістері Қазақстанға барып, мәдени қарым-қатынас орнатып, тәжірибе алмасуды жолға қойғаны жөн болар еді. Қазақ елінің мәдениеті терең және жан-жақты. Сондықтан корейлерді қазақстандық суретшілердің шығармашылығымен таныстыруға мүмкіндік берілгеніне өте қуаныштымын. Олардың суреттері шынайы және эмоцияны жақсы жеткізді. Ал Инсадон шығармашылық көшесінде өткен Орталық Азия суретшілерінің көрмесі құлыпталған уақыт деп аталды. Келушілер назарына карантин кезінде жасалған жұмыстар ұсынылды. Маржан Бақытбекова өз туындыларын «Ковид» және «Текетірес» деп атаған. Маруа Байтурсынованың лентадан жасалған бүркітші композициясы келушілерді тәнті етті. Негізі Корея мен Қазақстанның ұқсас тұстары көп. Қазақ суретшілерінің 5 түстен тұратын түс схемасы Кореяда бұрын өте танымал болды. Суретші Лим Джон Ок Корея азаматы, бірақ 26 жылдан бері Алматыда тұрады. Қазақстанда көкнәр көп, мен өз болашағымды елестетіп, 10-20 жылдан кейін қартаятынымды көрдім. Суреттің негіздемесі қартаю да жаман емес, әдемі. Кореяда карантин шектеулері жеңілдегеннен кейін көрмелер өз жұмысын жалғастырды. Дегенмен дене қызуы бар келушілерге кіруге тыйым салынады. Барлық қонақтар тіркелуі және бетперде тағуы тиіс. Корей суретшілері әлемде эпидемиологиялық жағдай қалпына келеді деп үміттенеді. Және өз туындыларын Қазақстанда ұсынуды армандайды. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея. Елімізде WorldSkills республикалық кәсіби шеберлік чемпионаты басталды. Биыл білімгерлер сайысы Қазақстанның 8 аймағындағы колледждерде ұйымдастырылды. Ал сайысқа барлық өңірлерден 450-ден астам студент қатысып жатыр. Қарашада басталған дода 90 айына дейін жалғасады. Көкшетаудағы байқаудан әріптесім Дамир Берікұлы жалғастырады. Мирас Максимов бұл жарысқа Маңғыстау облысынан келіп отыр. Компьютер тілін жетік меңгерген жас жігіт Бейнеу кентіндегі колледждердің бірінде ақпараттық технологиялар мамандығы бойынша 3-ші курста оқиды. Бұған дейін облыстық чемпионатта топ жарған ол, енді республикалық байқауда да жүлдеден дәмелі. Бүгінгінің заданиясы белгілі бір компанияның открытиесін жасап, оны тірідей печатқа шығарып көрсетіп. Осы жарыстан жеңіске үмітім бар. Бұған дейін де біраз заттардан тәжірибе алдым. Осы да орын алмай қалсам егер тәжірибе болады деп ойлаймын. Көкшетаудың өзінде бұл сайыс 5 колледждің базасында өтіп жатыр. Ал қатысушылар ақпараттық желілер, мехатроника, инженерлік графика, мобильді робототехника, бизнеске арналған IT шешімдер, бастауыш сыныптарда оқыту, мектепке дейінгі тәрбие, жеңіл автомобильдерді жөндеу және қызмет көрсету бағыттары бойынша өзара сынға түседі. Ал олардың жұмысын 500-ге жуық сарапшы бағалайды. Осы байқауымыз біздің жыл сайын өтуде, бірақ алдыңғы жылы 2020 жылы індетке байланысты болған жоқ байқау. Жалпы дайындық жоғары деңгейде өтті. Қатысушыларымыз дайындығы өте жоғары, талпыныстар өте жоғары. Себебі осының қорытындысы бойынша біз ең
ең үздіктерді іріктеп, оларды біз келесі жылы Қытайда өтетін халықаралық чемпионатқа дайындаймыз. Байқаудың қорытындысы келесі айда Елордада өтетін шараның жабылу кешінде жарияланады. Ал жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен марапатталмақ. Айта кетейік, WorldSkills халықаралық қозғалысы кәсіптік техникалық мамандықтардың беделін арттыруға бағытталған байқау. Оған әлемнің 80-нен астам елі қатысады. Қуантарлығы, Қазақстан қазір солардың арасында аталған жарыстың деңгейі бойынша 14-ші орында тұр. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Көкшетаудан, хабар 24. Қарағанды облысындағы Жаңарқа ауданының тұрғындары спирттік ішімдіктен түбегейлі бас тартпақ. Бастама жалаң сөз емес. 18 жасқа толғандар арнайы құжатқа қол қойып жатыр. Ауданға қарасты Айнабұлақ ауылы тұрғындарының 90% келісімін берген. Алда тағы бірнеше ауылда үгіт насихат жүргізіледі. Шараның қалай өтіп жатқаны жайлы өңірдегі әріптесім Дәуренбек Бағдәулетұлына білейік. Спирттік өнімді тұтынуға әрі сатуға қарсы шыққан ең бірінші ауыл осы Жаңарқа ауданына қарасты Айнабұлақ ауылы. Ондағы тұрғындардың басым көбі тиісті құжатқа қарсы екендерін білдіріп, қолын қойып беріпті. Ендігі кезек осы біз тұрған Талдыбұлақ ауылына да келген. Мұнда да 1200-ге жуық тұрғын бар. Енді тиісті шарт бойынша 18 жасқа толған әрбір азамат тиісті құжатқа қолын қойып, арақ шарапты сатуға қарсы екенін азаматтық тұрғыда білдіруі тиіс. Талдыбұлақ ауылында екі дүкен, бір шағын маркет бар. Алдағы уақытта мұнда да ішімдік атаулы сөреден алынады. Керек болса спирттік өнімді сатуға берілген лицензия қайта қайтарылады. Себебі жастар бастаған істі үлкендер қолдап отыр. Ішімдікке жол жоқ акциясы басталғалы бері біз дүкен иелерімен сөйлесіп, өзара келісімшартқа отырып жатырмыз. Ішімдікке қарсы акцияны 100% қолдаймыз, жастардың барлығы болып. Ешкім бұны құптайды деп ойламаймын. Сәке Бермағанбетованың кәсіпкерлік саласында жүргеніне 30 жыл болған. Темекі мен арақтан пайда көл көсір екенін жақсы біледі. Бірақ пайда ойламай ар ойлаған ол да өзгелер сияқты ішімдік атаудан бас тартқан. Балаларымыз бүкіл арақты алып, тастап, сындырып, құртып, бәрін құртты. Сразу арақты тастаған күндерімізде, айларымызда вообще резко выручкамыз түсіп қалды. Енді ол табысына азайғанына біз қараған жоқпыз. Алла береді деп отырдық, берді Алла. Қазір енді хозяйствамыз бар, мынау магазиніміз бар. Ал бұл жол бойындағы дәмхана. Бұрын арақ шарап тұрған сөреде қазір басқа өнімдер тұр. Бір қызығы, спирттік өнімге тыйым салғалы мұндағы пайда керісінше арта түскен. Спиртнойға деген клиенттердің жалпы несі жоқ, нормально қабылдады. Қазір тұрақты. Спирттен бас тартқалы бері табысымыз көбейіп, клиенттеріміз де көбейіп жатыр. Жаңарқа ауданында бұл жобаны бастағандар ардагерлер мен аналар кеңесі. Қазір қос кеңес білек сыбанып бірлесе жұмыс жүргізіп келеді. Бастама ретінде бүкіл осы аудандық көлемінде осы ішімдіктен бас тарту ісіне біз қолға алып осыған мұрындық болайық деп осында сондай үгіт насихат жүргізіп жатырмыз. Ол түсіндірме жұмыстарына, олардың өзінің қабылдауына байланысты. Бір ай екі ай көлемінде бәрі де осында бас тартады деген үміттеміз. Спирттік өнімдерден бас тартқан елді мекендер енді той томалақ пен жиындарда бір жола жаңарқалық қымызға көшуді жоспарлап отыр. Ал келісімді бұзғандарға қарсы заңдық жазалаулар қолданылмайды. Десе де ауыл ақсақалдарының кеңесіне салынып ескерту алуы мүмкін. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Қарағанды облысы, хабар 24. Маңғыстаулық 95 жастағы Балапан Байнешова келіндерін қолөнерге баулып жүр. Ғасыр жасаған кейуана әлі тың, немере шөберелерін өзі бағады. Түбектегі әріптесім Айгерім Ашықбаева жолығып айтты. Балапан Байнешова алтын құрсақты батырана. 11 баладан 46 немере, 94 шөбере, 5 шөпшек сүйіп отыр. Қарашаңыраққа бас қосқан ұрпағына естеліктермен бөлісті. Жас кезінде көп қиындық көргенін айтады. Аштық пен қуғын сүргін соғыс жылдарын басынан өткерген. 1936 жылы әкесі айдауға ұшырап, бас сауғалау үшін Түркменстанға жер ауған. Жарты ғасыр сонда тұрып, елге 80-ші жылдары көшіп келген. Істемеген, көрмеген азармышым. Томар сатық, мына ұрысқа кеткен адамдардың үйінен баласын жібаттық. 17 жасымда келдім, тұрмысқа шығып, енді ол уақытта ештеңе жоқ. Еліміз аман болсын, жаңағы ел болмаса, халық болмаса адам болмайды ғой. Балашаға адам аман болсын, дендері сау болсын, өмір берсін, Алла өмір берсін, балдарына да өздеріне де
бәрінеде нан көп болсын, нан болған жерді сен болып. Үлкен шаңырақтың ұйтқысына айналған балапан әже әлі тың, жүрсі ширақ, қолы қалт етсе ұршығын алып жіп ереді. Бұл өнерін келіндеріне де үйретеді. Мына үшін жақсы болса, мына жебі тегіс болады. Үшінің жаман болса, тегіс қылып ере алмайсың. Балапан әже ұзақ жасаудың сыры тынымсыз еңбекпен егіс ету деп санайды. Сол ұстаным ұл қыздарына сіңірген. Әкеміз ерте өмірден озып кетті, осы анамыз бізді өсіріп осындай күнге жеткізген. Мінезі қатты, бұл енді білмеймін қыздарға қалай екен, өзім әйтеу солай тәрбие беріп, өтірік айтпа, біреудің несінен аттама дегенде. Балдарына тәрбие бергенде орынсыз сөйлемен, орынсыз жүрмен. Ешкімге бәлағаттамаң, жаман сөзді естімеген болып кете берім, деп бізге сондай тәрбие береді. 42 жыл жұмыс жасадым мектепте. Ешқандай мектепте де, неден басшыларымыздан, өзімізден төмен адамнан ешқандай не алған жоқ. Ақжаулықта ананың ұрпақтары бүгінде әр өңірде тұрады. Бірі мұнайшы, бірі мұғалім, бірі дәрігер. Әрқайсысы салт-дәстүрдің қаймағын бұзбауға тырысады. Ал ауылдағы үлкен шаңырақта бас қосса, келіндер сәлем салуды, ұлдар ет тартуды ұмытқан емес. Әйгерім Машықбаева, Саламат Бекбаев, Хабар 24, Ақтау. Отандасымыз Теміртас Жүсіпов әлем чемпионы атанды. Былғары қолғап шебері Сербия төрінде көк туды желбіретті. 48 келі салмақта жұдырықтасқан отандасымыз финалда Тайландты қарсыласын 5-0 есебімен ойсырата жеңді. Ал 20 жастағы Махмуд Сабырхан күміс жүлдегер. Жанкүйерлер бүгінде боксшыларымыздан үміт күтеді. Әзірге бір алтын, бір күміс. Белградтағы кешкі шайқас жайында Қорған Қонысбайұлы баяндасын. Теміртас ерледі. 33 жасында әлем чемпионы атанып, алғашқы алтынды иеленді. 48 келіде жұдырықтасқан отандасымыз финалда Тайландты Вуттичай Юрачайды 3-ші раундта нокдаунға түсіріп, қарсыласын 5-0 есебімен жеңді. Біріншіден көп-көп рахмет айтайын деген Қазақстан халқыма, Қазақстан еліме, бүкіл бапкерлерімізге, қолғап келген жанкүйерлерге көп рахмет айтайын деген. Бұл жеңіс барша Қазақстан халқына арналады. Жекпе-жек толығымен біздің боксшының басындығымен өтті. Теміртас Жүсіпов бұған дейін әлем чемпионаттарында жүлде алмаған. Не керек, Теміртас та мұқым қазақ елі де бұл жеңісті көп күтті. Қола дәуірінен өтіп, алтын дәуірге де келіп отырмыз. Отандастар, барлықтарыңызды шын жүрегіммен құттықтаймын. Осы үлкен жетістікпен. Енді алашса екі жігіт шығады. Енді ол жақтан да алтын күтеміз. Ал Теміртастан кейін шаршаланға шыққан 20 жастағы Махмуд Сабырхан финалда жапондық Томоя Цубойға есе жіберіп, әлемдік сынның күміс жүлдегері атанды. Шырамынды қобызды бұрған сақты болғадым. Маған бермеді. Екінші орынғанда шүкірмін. Барса жанкүйерлеріме рахмет. Жанкүйерлеріме жеңіп басты болды ойлаған еді. Қазақ елінің кешін жүрек. Бокстан олимпиада чемпионы Серік Сәпиев те бұл жеңісті көп күттік дейді. Жігіттердің аяқ алысын, жеңіске деген жігерін ол жоғары бағалады. В общем, казахстанский бокс всегда был на высоком уровне. Қазақстан боксы әрдайым жоғары деңгейде болды. Әрине үнемі сәттілік бола бермейді. Ал мына әлем чемпионатында біздің жігіттердің дайындығын шетелдіктер жоғары бағалап отыр. Біраз боксшымыздың финалға шыққаны соның айқын дәлелі. Бұл алғашқы әрі соңғы алтын емес деген үміт басым. Әлі екі боксшымыз финалда. Бүгін шаршаланға бізден 51 келі салмақта Сәкен Бибосынов және 57 келіде бокстасатын Серік Теміржанов шығады. Қорған Қонысбайұлы, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.